Машина жүргізгенде кім едіңіз сонша деймін да мен. Не, танымадың ба, не? Бетіме дұрыстап қара. Танымадым. Ал енді былайшы. О, таныдым, таныдым, таныдым. Қабақтарыңызға қарап танимыз ғой сіздерді. О, танысаң, мен сол анау жоғары жақтан боқ балам. Летчиксіз ба? Ойнап айтадым, ойнап айтадым. Ей, танысаңдар, неге ұстайсыңдар, иә? Енді не істейміз енді, көке? Анау жолды былай кесесіз, былай кесесіз, енді сіздер ұстамағанда не істейміз, қашамыз ба? Е, кеспегенде қайтеміз, ана жолдардың бәрі шұрық тесік болса? Ойбай, енді кім кінәлі оған? Менің жолым ба бұның бәрі? Соны қарамайсыздар ма, жөндемейсіздер ма жолды? Көрдіңіз ба, мына айтады. Мынандай жақсы сөз бар: «Біреуге ор қазба, өзің түсесің», – дейді. Ей, бала, менің нервыма тиіп бастадың. Қазір маңдайыңнан бір тебемін. Құлақтан тебемін деңіз, құлақтан.